мен оразбек жақайұлы қазақстан республикасының азаматымын халықаралық ұйымға халықаралық адам құқығын қорғау ұйымына халықаралық сотқа ы ә, арыз ә, айтамын арыз айту себебім 1997 мың жылы қытай халық республикасы санж облысы манас ауданы жарқо қыстағынан жахай семьясына қырық жылға тоғыз жасанға берген жерімізді 2007 мың жетінші жылы қазақстанға көшеміз көшу барысында түрлі құжаттарды жасату барысында қыстақ бастығымыз қазақстан көші қазақстанға көшсең осы жеріңнің құжатын тапсырмасаң түрлі құжаттарын бекітпейміз дегеннен кейін амалсыздан жеріміздің құжатын тапсырып беріп қазақстанға көшіп кеткенбіз сол 2007 жылдан бері қарай мемлекет қытай мемлекеттің сол жерге беріп жатқан түрлі қаражаттарынан ешқандай қаражат ала алмай отырмыз соны арызданамын енді бірі санжа облысы манас ауданы лотой ақтерек қыстағына мен оразбек жақайұлына семьясына бес жансанға берген алпыс мың сулы жерімді де осындай себеттермен көшірді жерімнің кінәшқасын жеріммен қосып алып қалған күні бүгін сол жерімнен мемлекеттердің тынықтыру қаражаты басқа да сүйемел қаражаттарынан ешқандай қаражат ала алмай отырмын осыны тигізіп берулеріңізді үміт етемін бұл қаражатын тигізіп бермесе бұл арызым сол қаражат тигенше тоқтатпаймын